100 жылдыққа 100 топ көшет. Оңтүстік қаламгерлерінің қара шаңырағы Оңтүстік Қазақстан газетінің ғасырлық тойы осылай басталды. Түркістанда өткен салтанатты шараға ата басылымда әр жылдары қызмет еткен ардагер журналистер мен газет ұжымы басқа да қаламгерлер қатысты. Жиналғандар Оңтүстік Қазақстан газетінің аллеясына көшет отырғызды. Түркістанның қасиетті топырағына шаншылған шыбықтар болашақта жасыл желекке айналып, шаһарға сән берері сөзсіз. Сұлтанбек Қожанов негізін қалаған басылым алғашында Ақжол деген атпен жарық көрген. Газетке Міржақып Дулатов, Халел Досмұғамбетов, Нәзір Төреқұлов, Ғани Мұратбаев сынды алаш қайраткерлері мақала жазып тұрған. Одан кейін атақты ғалым Бейсенбай Кенжебаев, Өтебай Тұрманжановтар редакторлық еткен. Бүгінде еліміздің оңтүстігінде Оңтүстік Қазақстан газетінің мектебінен өтпеген шығармашылық жолы осы басылыммен байланыспаған қаламгерлер кем деген. Жалпы қазақ басылымдарының ішінде 100 жылдықтың белесіне жеткендері көп емес. Газеттің Оңтүстік Қазақстан деген атын Бейсенбай Кенжебаев қойған. Өлкелер құрылып жатқан кезді пайдаланып, Ленин жолы дейтін аттан шығып кеткен ғой, көрдіңіз ба? Сол заманда бұны рухани ерлік деп айтасың. Осы газетті ашқан, осында қызмет атқарған, редактор болған, тілші болған ағаларымыздың көпшілігі 30 жылдардың репрессиясына ілініп кеткен. Аталарымыз бұдан да қиын күндер жұмыс істеді ғой. Ең бастысы елдің сағысын басын, ел аман болса біз де аманбыз деп осындай бақытта жұмыс істеп жатырмыз.